келген қонақтардың 80% мына ұлағатты ұстаздарымыз екен. Бүгінгі ұстаздардың ұстазы деген атақ алып жатыр. Ахмет ағайымыз аман болсын деп сол кісілердің құрметіне, осындағы алтындай біздің ұстаздарымыздың құрметіне бір ұстаз туралы ән болса деген ой туып тұр ағайын. Ұстаздарымыз аман болсын ағайын. Кеттік тамаша ән сіздер үшін ағайын. Барында кеншіде басиетім, ұстазым бар сенің қасиетім. Білім берген, ой берген, ақыл берген, көз алдымнан кетпейді ай асыл бейнем. Қош келдіңіздер, жақсы тілекті сіздерді тыңдаймыз.
біздің жүрегімізде, тілегімізде, өмірімізде ұстаздармен біргеміз. Мен қайда жүрсем де, аудандық білім бөлімін басқарайын, мына басқа жерлерде жүрейін. Кімнің қалай істегенін бәріміз аңғарамыз. Мен сен жөнінде, Ахмет жөнінде пәлен деп айтқан кісілерді көргенім жоқ. Ахметке тапсырсам тастай жатып жұмысты. Әскери саланың маманы деген жағасы деп тұрғанымыз ол. Әр мектепте бір уақыт болады өзі. Құдайға шүкір барған саламыздың өзі бар ғой әрқайсысынан. Бірақ әскери жетекші военный рух дейміз ғой, сол өзі бір ақ адам болады. Ол біздің мектепте ол бір жаңалық болды кезінде. Қазір енді Құдайға шүкір ол мектептің бір көшін бастап жүрген үлкен бір саланың басшысы. Сондықтан да сол саладан бір абыройлы жұмыс істегенімді білемін мен. Ахметжан айналайын. Енді құрметті көпшілік, мен енді ағамды, мен енді әріптес деп алған жоқпын, қызметтес деп алған жоқпын. Бірақ енді мен бұл осы 7-8 ай болып қалды. Мен енді аудандық ардагерлер кеңесіне осы басшылыққа келгеніме содан бастап біле бастадым ағамды. Енді бірақ зерттеп қарасам, ағам екеуміз бір ауылдың азаматы екенбіз. Екеумізде түнгіарықта өскен, түнгіарықта жүрген адамдар екенбіз. Мына енді ұжымымыздағы беделіміз ауданның бөліміндегі білім саласындағы абыройымыз аша берсін. Зәке, осындай сіздердің мұғалімдердің ертең ерекше қасиеттері бар ғой. Енді бұл кісілерді құрметтемейтін де сенемейтін де ешкім жоқ. Өзі ұстаздың ұстазы болып кеткен өзіміз де таза таза шәкіртім деп зәкең енді. Бұл енді зәкеңнің бағасы содан артық баға жоқ. Кешегі кеңестер одағы кезінде ұстаздардың бәрі өте мықты деп мен есептеймін. Сол кеңестер дәуірінен тәуелсіздікке жетіп, тәуелсіздіктің ұрпақтарын тәрбиелеген ахан бүгін 70 жасқа келіп отыр екен. Ахан зейнетке толып, мектептен қолысып кеткен жоқ. Өйткені қазір мына уақытта жаңа ереже шықты. Біз ахан қамқоршылық кеңес төрағасы болып істейді 163 орта мектебінде. Жаңа өмекең жақсы айтып кетті. Біздің көмекшіміз бізге бағыт бағдар беретін, қол еш уақытта қол үзген жоқ. Ай сайын бізбен бірге жұмыста десек артық айтқан болмаспыз. Аха, мынау 70 жасымыз құтты болсын. Манадан бері класстастарымыз, әулеттеріміздің үлкендері, ардагерлер төрде отырған жақсы тілектер айтып жатыр. Сол тілектің бәрі періштенің құлағына шалынсын. Апа екеуіңіз ұрпақтарыңызбен мың жасаңыз. Алдында аға болып жүре беріңіз. Өзіңізді көріп, шын мәнінде қартайғымыз келмейді. Өзіңіздің осы тұрысыңыз жаңа ағаға жақсы айтып жатыр. Ол сіздің 70-ден ертең ешкім айтпайды. Керек десең балық аулауға да жарайды деп отыр. Бірінші ата-ана үшінда, одан кейін ұстазың үшінда дейді. Ата, сіз өсіп алдыңызда жүре беріңіз. Деніңіз сау болсын, үйіңіз аман болсын, немере шөбере көбейе берсін. Әрқашан үйіңізде қызықшылық болсын. Лайық көздер істейді. Мен атаммен 15 жыл бірге істедім. Бірге қызметтес болдық. Атамнан көп тәрбие алдық. Мен айтатыным, атам алғашқы әскери дайындық сабағынан берді. Кімнің кім екені өзі кірген кабинетінен ақ белгілі болады. Атамның кабинетінде пардалар, оның оформлениесі деген кәдімгі баяни болып тұратын тұғын. Басқа класстар бір звонокта бәрі парта жан-жағы шашырап кетсе, ахаңдікі 6 сағат бойы сол тапсырмай қаз қатар күйінше тұратын тұғын. Өте ұқыпты солдаттар сияқты. Кабинетін өте керемет жабдықта соған риза болатын тұғын мен. Бір партасына сызылмайтын, бір партаға дақ түспейтін. Ол өзінің ахаңның ұстаздық қасиетінің жоғары екенін деп білеміз біз оны. Ал түйелер Ахмет ағайымызды әдеп тарапымызды құттап, президентке бір сөйлеуге жолдаңыздар. Сосын сіздердің құрметтеріңізге ортада бір керемет бидің дуасын алайық. Келіңіздер. Кәрін жақындырайық ортаға. Hayır. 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 Hayır.
Ахамызға тойға сәтіп әлемісіңдер тағай. Қошеметтің
қалып жүрдіңіз рұқсат, кесіп-кесіп ағайларға тарқат беріңіздер. Ал енді құрметті ағай, осында біздің көбіміздің ең кенже баласы Нұржан атты ағамыз бар екен. Тамаша ән шырқайды. Көбі апа, кеттіңіздер. Ортаға вальстен шақырамыз. Көбі мен апаңды, немерелері, ұл қыздары, апа мен көбімді ортаға алыңыздар, айналып тұрыңыздар, қолынан ұстама айналып айналып. Ортаға қарашыңыздар, көбі. Апаңды ұстасаңызшы, бері қарашыңыз бәрі. Ортаға. Бәрі. Вальс, көбі. Помниш, вальс. Yeah.